Тажрих күндері Зүлхиджа айының 11-нің түні кірумен басталады. Бұл қажылықтың 4-ші күні. Зүлхиджаның 11 күні 5-ін намазының уақыты кіргеннен кейін намаз оқып, барлық қажылар жамаратқа бет алдық. Құрметті телекөрермендер, бүгін Алланың қалауымен Тажрих күндері басталды. Ансар круиз компаниясының қажылары бүкіл әлемнен келген қажылармен бірлесіп жамаратқа келіп, үш дүңгекке әрқайсысына 7 тастан барлығы 21 тас атты. Алла қаласа енді Минадағы шатырларымызға қайтадан ораламыз. Бүгін кешке дейін 5 уақыт намазымызды оқимыз және Алла қаласа ертең түс ауғаннан кейін тағы да келіп 21 тас атамыз. Одан кейін қонақ үйге қарай беттейтін боламыз. Бұл жолы үш жамаратқа тас аттық. Бірінші және екінші діңгекке тас лақтырып болғаннан кейін, оң жаққа шығып, сүннет бойынша жүзімізді құбылаға бұрып, дұға тіледік. Үшінші діңгекке, яғни жамарат ақабадан кейін дұға оқылмайды. Осылайша, қысқа уақыттың ішінде үш діңгекке 21 тастан лақтырдық. Алланың қалауымен бүгін осы Ансар Круиз қажылық компаниясымен келген 150 адамды аман-есен сол жамаратқа, яғни шайтанға тас атуға апарып аман-есен келе жатырмыз. Жамаратқа тас атып келдім. Бәрі Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Еліміз тыныш болсын. Егеменіміз тұғырлы болсын. Көктігіміз мәңгі осындай нелерді желбірей берсін. Міне осы қажылықты көп жылда армандап едім. Сол арманым орындалды. Аллаға шүкір. Аллаға мың рахмет. Алла разы болсын, қажылығымыз жақсы өтіп жатыр. Осыны ұйымдастырып жүрген Ансар Круиз компаниясына өте рахмет, аманшылық болсын, Алла жар болсын, амин. Аллаға шүкір, біз бүгін екінші күні жамаратқа тас лақтырып келе жатырмыз. Аллаға шүкір, барлығы бүкіл қажыларымыз түгел аман есен. Аллаға шүкір, көзді ашып жұмғанша қажылықтың уақыты да өте шықты. Нұрболат Қуанышбекұлы, Алмас Қалиев, асыл арна, Мекке қаласынан.